Саламатсыздар ма окуучулар, бүгүн биз 6-сынып математика китабынын 439 эсебин чыгаратын болабыз. 439 эсепти эсептен келгенде ар түрлүү рационал сандарды козамыз жана де азайтабыз экен. Бардыгы 9 эсеп берилди. Олай болсо биз биринчи эсебимизден баштап чыгарайык. Биринчи эсебимиздин алдыны мен жакшы анык ишин орундап алайын. 5-тен 8-ді азайтамыз. Таңбалар ережесі бойынша үлкен санынан кішісін азайтамыз. 8-ден 5-ті азайтамыз. 3 үлкен санының таңбасы қойылады. 8-дің таңбасы минус болғандықтан минус 3. Енді қараңыздар 21. Мына жерде минусты жазып қойдым. Азайту. Бізде жақшаның ішінен минус 3 шыққан. 2 минус бізге плюсты береді. 21-ге 3-ті қоссам 24. Екінші есебіміз. Тағы да жақшаның ішін бірінші орында боламын. 4-тен азайтамыз 5-10-нан 3-ті. Үлкен саннан кіші санды азайтамыз. Олай болса 5-10-нан 3-тен 4-ті азайтатын болсам 1-10-нан 3 үлкен санның таңбасын қоямыз. 5-10-нан 3-тің таңбасы минус болғандықтан минус 1-10-нан 3 болады. 3-10-нан 7-ден азайтамыз. Жақшаның ішінен бізден минус 1-10-нан 3 шыққан. Олай болса 2 минус бізге плюсты береді. 3-10-нан 7-ге 1-10-нан 3-ті қосатын болсақ, ес. 3-ші есебіміз. Жақшаның ішін алдымен орындаймыз. 12-ді 5-тен аламын, 12-де 7-ні. Тең, ортақ бөлімі 12 болғандықтан бөлшектің алымын орындай береміз. 5-тен 7-ні азайтамыз. Таңбалар ережесі бойынша үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 7-ден 5-ті азайтсам 2, үлкен санның таңбасын қоямыз. 7-нің таңбасы минус болғандықтан минус таңбасы жазылады. 2-ге қысқартамын. 2-ні 2-ге қысқартсам 1, 12-ні 2-ге қысқартсам 6, яғни минус 6-да 1 шықты. Мына жердегі плюс 6-да 1-ді жазамыз, азайтамыз. Жақшаның ішінен минус 6-да 1 шыққан. Минус пенен минус бізге плюсты береді. 6-да 1 қосамыз, 6-да 1 болды. Ортақ бөлімі 6 болғандықтан біз бөлшектің алымын орындай береміз. 1-ге 1-ді қоссам 2, 6-да 2. 2-ге қысқартамын, 2-ні 2-ге қысқартсам 1, 6-ны 2-ге қысқартсам 3, яғни 3-де 1. 4-ші есебіміз. Жақшаның ішіне орындап аламыз, 20-дан 32-ні азайтамыз. Таңбалар ережесі бойынша 32-ден 20-ні азайтып 12, үлкен санның таңбасын қоямыз. 32-нің таңбасын минус болғандықтан минус 12. Минус 13-ден азайтамыз, жақшаның ішінен бізге минус 12 шыққан. Минус пен минус бізге плюсты береді. Минус 13, қосамыз 12. Таңбалар ережесі бойынша үлкен саннан кіші санды аламыз. Олай болса 13-ден 12-ні алып 1, үлкен санның таңбасы қойылады. 13-тің таңбасы минус болғандықтан минусты жазамыз. Минус 1. 5-ші есебіміз. Алдымен жақшаның ішін орындаймыз. 8-де 5-тен азайтамыз 1-ді. 8-де 5 азайтамыз 1-ді, мен 8-де 8 деп алдым. Себебі 8-де 8-ге бөлсем 1. Неге 8-де 8 деп алдым? Мына жерде 8 болғандықтан 8-де 8 деп алдым. Егер 9 болса, 9-да 9 деп алар едім. Ортақ бөлімі 8 болды. Олай болса, бөлшектің алымын орындай береміз. 5-ден 8-ді азайтып. Үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 8-ден 5-ді азайтсам 3. Үлкен санның таңбасын қоямыз. 8-дің таңбасы минус болғандықтан минус. Минус 8-де 3. Минус 8-де 5-ді жаздым. Мына жерге азайтамыз. Жақшаның ішінен бізде минус 8-де 3 шыққан. Минус пен минус бізге плюсты береді. Минус 8-де 5 қосамыз 8-де 3. Ортақ бөлімі 8 болғандықтан бөлшектің алымын орындай береміз. Алу 5. Минус 5 қосамыз 3-ті. Үлкен саннан кіші санды аламыз. 5-тен 3-ті алсақ 2. Үлкен санның таңбасын қоямыз. 5-тің таңбасы минус болғандықтан минус. Таңба жазылады. Минус 8-де 2. 2-ге қысқартатын болса, 2-ні 2-ге қысқартып 1. 8-ді 2-ге қысқартып 4. Алдында минус таңбасын жазамыз. Минус 4-ке 1 болды. 6-ші есебіміз. Жақшаның ішін орындаймыз. 9-дан 5-ті азайтсақ 4. 18-ден азайтамыз 4-ті. 2-де минус таңбалы сан болғандықтан біздегі шығатын санымыздың таңбасы минус болады. Минус таңбалы сандар өзара қосылады. 18-ге 4-ті қоссам 22. Минус 22 болды. 7-ші есебіміз. Жақшаның ішін орындаймыз. Алдымен 7-ден азайтамыз 9-10-нан 5-ті. Үлкен саннан кіші санды азайтамыз. Олай болса 9-10-нан 5-тен 7-ні азайтсақ
2 оннан 5. Үлкен санның таңбасын қоямыз. 9 оннан 5-тің таңбасы минус болғандықтан минус таңба жазылады. Минус 4 оннан 5. Азайтамыз, жақшаның ішінен бізде минус 2 оннан 5 шықты. 2 минус бізге плюсты береді. Алу 4 оннан 5, қосу 2 оннан 5 болды. Таңбалар ережесі бойынша үлкен саннан кіші санды азайтамыз. Олай болса 4 оннан 5-тен 2 оннан 5-ті азайтсақ, 2 үлкен санның таңбасын қоямыз. 4 оннан 5-тің таңбасы минус болғандықтан минус таңба жазылады. Минус 2. 8-ші есебіміз. Жақшаның ішін алдымен орындаймыз. 3-тен азайтамыз 2 бүтін 125-ті. Азайтатын болсақ 0 175. 0 121-ден азайтамыз. Жақшаның ішінен бізде 0 175 шыққан. Тең. Екеуде минус таңбалы сан болғандықтан бізде шығатын санымыз минус таңбалы шығады. Минус таңбалы сандар өзара қосылады. Олай болса 0,125-ке 0,175-ті қоссам 1, минус 1. 9-ші есебіміз. Алдымен жақшаның ішін орындаймыз. 1-ден азайтамыз 9-да 8-ді. Тең. 1-ді мен 9-да 9 деп алдым. Себебі 9-ды 9-ға бөлсем 1 шығады. Неге 9 деп алдым? Бөлшектің бөлімі 9 болғандықтан 9 деп алдым. Егер 10 болса, мен 10 деп алар едім. Ортақ бөлімі 9 болды. Олай болса, біз бөлшектің алымын орындай береміз. 9-дан 8-ді азайтамыз. 1, яғни 9-да 1 болды. Минус 9-да 2-ден азайтамыз. Жақшаның ішінен бізде 9-да 1 шыққан. Ортақ бөлімі 9. Олай болса, біз бөлшектің алымын орындай береміз. Минус 2, минус 1. Екеуде минустан болғандықтан бізде шығатын санымыз минустан ба шығады. Минус таңбалы сандар өзара қосылады. 2-ге 1-ді қоссам 3. Минус 9-да 3 болды. 3-ке қысқартып жіберем. 3-ті 3-ке қысқартсам 1. 9-ды 3-ке қысқартсам 3. Алдында минусы бар. Минус 3-те 1. Назарларыңызға рахмет.